Ақмола облысында техникалық мамандық иелеріне сұраныс жоғары. Бос орындар жәрмеңкесі ұйымдастырылып, студенттер ірі өндіріс ошақтарының жұмысымен танысты. Жәрмеңкеге 5 оқу орнынан 100-ге жуық студент қатысты. Ұйымдастырушылардың айтуынша, осындай жәрмеңкелер өңірдегі жұмыссыздық деңгейін төмендетіп, кадр мәселесін шешуге оң ықпал етеді. Студенттерге полиэтилен қапшық дайындайтын серіктестік жұмысы таныстырылды. Айталық, тек осы орталықтың өзіне 100-ден астам техникалық маман қажет. Кәсіпорын қызметкерлері экскурсия жүргізіп қана қоймай, жұмысшыларға қандай жағдай қарастырылғанын атап өтті. Бүгінде біз өз қызметкерлерімізді тегін баспанамен қамтамасыз етеміз. Әлеуметтік қолдау үнемі көрсетіліп тұрады. Тіпті техникалық білімі болмаса да, біз осындағы орталықта оқытамыз. Бүгін біз осы мүмкіндіктерді жәрмеңкеге қатысушыларға түсіндіріп, бірлесе жұмыс істеуге шақырғымыз келеді. Бізде жыл сайын жастардың саны өсіп жатыр. Яғни НИТ категориясын өсірмеу үшін осыны жәрмеңкелер өткізу керек. Жәрмеңкелер өткеннен кейін олардың бір осыны жәрмеңкелердің бір пайдасын тиіп, өзінің жұмыс орнын табады.